Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев Қытаймен қарым-қатынасқа тәуелсіздіктің алғашқы жылдарынан бастап ерекше мән берді. Ең алдымен шекара мәселесін шешуіміз керек. Сонда барып сенімді достық байланысқа жол ашылатынын айтты. Қазақстандағы Қытайдың бірінші елшісі қызметін атқарған Джан Дегуан осылай дейді. Оның айтуынша, елбасы ең алдымен шығыстағы көршісімен шекарасын шегендеп, халықаралық деңгейде танылған құжатқа қол қойылды. Осыдан кейін барып қос елдің қарым-қатынасы тереңдеп, бүгінде жан-жақты саланы қамтыған стратегиялық әріптестікке ұласып отыр. Назарбаевтың алысты болжайтын кемеңгерлігімен дер кезінде дұрыс шешім қабылдауына тағы да куә болдық дейді Қытайдың бұрынғы сыртқы істер министрінің орынбасары болған Джан Дегуан. Мемлекет тізгін ұрпақтың ұрпаққа өтіп отыруы заңдылық. Сондықтан Нұрсұлтан Назарбаевтың бұл шешімі жан-жақты сараланған ақылды қадам болды. Елдің конституциясына сай жаңа президент қызметіне кіріскен Қасым-Жомарт Тоқаев та ел сенімін артуға тұрарлық азамат.